12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз қымбатты телекөрермен, Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде әдеттегідей төрлетіңіз бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Күн сейсенбі, түскі сағат 12:00. Түскі астарын ішіп отырған көрерменге астарыңыз дәмді болсын дейміз. Бүгін, яғни 26 қазан, 29 қазан бүкіл әлемдік инсультке қарсы күрес күні. 2006 жылы дүниежүзілік инсультке қарсы күрес болып, ұйымның бастамасымен қабылданған болатын. Жалпы бұл осыған дейін 40 мемлекетте әлі кәдімгідей аталып өтіледі. Мақсаты қан айналымы жүйесі аурулары мен олардың асқынуы дер кезінде анықтау үшін адамдардың арасында өз денсаулықтарына деген жауапкершілікті арттыру болып табылады. Ендеше инсульт қандай ауру, оның алдын қалай аламыз, жалпы алғашқы көмек қалай болу керек деген секілді сұрақтарды қамтитын боламыз, қымбатты көрермен. WhatsApp нөмірі экранның төменгі жағында орналасқан, көкейде жүрген сұрақтар болатын болса, арнайы маманға жолдауға мүмкіндіктеріңіз бар. Ендеше студиямыздың төріне жайғасқан, арнайы шақырған мейман ол 20 жылдан астам тәжірибесі бар Маңғыстау облыстық ауруханасы инсульт орталығының бөлім меңгерушісі, Маңғыстау облыстық денсаулық сақтау департаментінің штаттан тыс бас неврологы Құлымбаев Ілияс Тұрғанбайұлы студиямызда. Қош келдіңіз. Қош келдік. Көңіл-күйіңіз қалай? Жақсы. Бәрекелді. Бүгін өте өзекті тақырып деп ойлаймын. Өйткені инсульт жылдан жылға жасарып барады. Біздің бүгінгі тақырыбымыз көпке ой салатын, денсаулығына немқұрайлы қарамауға шақыратын сондай бір тақырып болады деп есептеймін. Ендеше Ілияс мырза, өзіңіздің көп жылдық тәжірибеңіздің қорытындысы дейміз бе, көлікте жүрген сұрақтарға мардымды жауап береді деген ойдамыз. Алдымен құлақтандыру керек, ескерту керек, аталмыш инсультқа анықтама беріп өтейік. Инсульт дегеніміз қандай ауру? Саламатсыздар. Мына инсульт дейтін бұл инсульт дейтін ауру бұл анықтам беретін болсақ, бұл бас ми қан айналысының жіті бұзылуы. Бұл сол бас ми қан тамырларындағы тамырлардың үзіліп кетуі. Болмаса екінші бұл тығылулардың нәтижесінен келіп шығатын ауру инсульт. Бұл инсульттің өзі екі түрі болады. Бағана айтқан үзілуі, сол қан тамырларының үзілуі, жарылуы келіп салдарынан келіп шығатын бұл геморрагиялық инсульт. Баса қан тамырының жалының жарылуынан келіп шығады. Екінші бұл ишемиялық инсульт. Сол мана жоғарыда айтқанда тамырлардың тығылуынан келіп шығады. Тромбулардың тығылуынан бұл ишемиялық инсульт деп айтылады. Инсульт бұл тек қана Қазақстанда емес, бұл бүкіл дүниежүзі бойынша қазір бірінші проблемалардың бірі медицинада. Себебі бұл жылдан жылға біздің елімізге қарамастан инсульт саны көбеюде статистикада дүниежүзі бойынша. Сол бойынша біз Қазақстанда алатын болсақ, сол біз статистикаға жүгінгенімізде бұл бір жылдың ішінде 40 мыңға жуық инсульт кездеседі. Соның ішінде 5 мыңға жуығы 10 күн ішінде науқастар қайтыс болып кетуі болады. И бір айдың ішінде және де 5 мың адамға дейін. Бұл осы статистиканы алып отырып, біздің Қазақстанда 2015 жылы жол картасы ұйымдастырылған. Бұл 809 бұйрық бойынша жол картасында осы инсульт науқастарға көмек көрсету ұйымдастырылған. Сол бойынша әрбір өңірлерде Қазақстан бойынша инсульт орталықтары. Біздің Маңғыстауда екі инсульт орталығы бар. Бірі өзіміздің Маңғыстау облысы ауруханада. Бұл 35 жатақ орынға. Бұнда 3, бұл бірінші, екінші, үшінші дәрежелі болып бөлінеді. Біз үшінші дәрежедеміз. Яғни барлық келіп түскен науқастарға, барлық жағынан операция жағынан, қан тамырларға операция жасау, барлық жағынан көмек көрсетеді. Екінші инсульт орталығы Жаңаөзен қаласында 10 жатақ орынға ұйымдастырылған. Бұнда екінші дәрежелі. Яғни бұнда бас ми қан тамырларына қазіргі уақытта бұл жерде операция жүргізілмейді, сол үшін екінші дәрежеде. Осы Маңғыстау өңірінде бұл статистика жүгінгенімізде мынау жылдан жылға бізде де инсульт
көйіп келе жатыр. Біз 2023 пен 2024-ті салыстыратын болсақ, 2023-те барлық келіп түсетін науқастардың санына қараймыз. Бұл ишемиялық және геморрагиялық инсульттарды алатын болсақ, 2023-те бір айдан 110-108-ге дейін түсетін болса, қазіргі кезде 120-ға дейін науқас, то есть 10-12 науқасқа көбейген бір жылда. Бұл көбейгенде көп келіп шығу себептерді көп өзінің. Себептер деп қалдыңыз, е? Жалпы инсульттің пайда болу себептері сонымен қатар жалпы қалай көрініс табады? Адам бірден инсультке шалдығатын білуі мүмкін бе алдын ала? Инсульттің бастапқы белгілері бұның өзінің бізде не бойынша, стандарт бойынша FAST тест деп айтылады. Бұрын қазіргі кезде BFAST тест деп айтылады. Бұл латынша барлығы. Бірінші белгісі бұл тілдің күрметілуі. Бұзылуы, тілдің сөйлеудің бұзылуы. Екінші, бет жүзінің қисаюы. Үшінші, аяқ қолды әлсіздік болу. Және бас айналуы. Бесінші белгісі бұл көздің көруінде өзгерістер пайда болу. Екеулік көру. Осылар барлығы, осы бес белгі инсульттің бастапқы алғашқы белгілері деп айтылады. Ал инсульттің келіп шығу себептері бұл артериалық қан қысымының көтерілуі. Қазіргі жастарда көбейіп жатыр дейміз бұл. Екінші жас үлкен кісілерде бұларда қанда холестериннің көбеюінен тамырлардың холестерин көбейіп атеросклероз деп айтылады. Соның салдарынан келіп шығады. Бұл үлкен кісілерде, ересек адамдарда болады. Одан да басқа көптеген себептері бар. Біздердің мына өмір сүру салтымыздың дұрыс ұстанбағандығымыз. Бұл өзіміздің күнделікті. Бұлардың барлығы да сол инсульттің келіп шығу себептері болып есептеледі. Хабарласқан көрермен бар екен, енді бүгін өзек тақырып деп айтқанымыз бекер емес. Қымбатты көрермен, тікелей эфирдесіз. Аты жөніңіз, сұрағыңыз қандай? Алло, мына сұрағым мен инсультқа жетемін, соған сұрақ қоя беремін. Қандай сұрағыңыз бар? Сұрағыңызды қоя қойыңыз. Инсульт алғаныңызға 12 жыл болды. Енді қандай ем тағайындайсыз деп сұрақ қойып жатырсыз ғой, иә? Сұрақ түсініп тұрмын. Оңалту орталығына бардыңыз. Әсер еткен жоқ. Бір қолыңыз жасамайды, иә? Көп рахмет сұрағыңызға. 12 жылдан 12 жыл бұрын инсульт алдым. Оңалту орталығына барамын, бір қол мәл жасамайды дейді. Мен айтқандай, бұл инсульт бастың қан тамыры жарылып кетуінен деп айтамыз. Екінші дедім, геморрагиялық ишемиялық, ол көлеміне байланысты инсульттің. Кішкентай көлемдегілерге және бізге уақытылы хабарласқаны, бізге көп кісілер кеш хабарласып жатады. Инсульт болады. Бір тәуліктен кейін келіп хабарласып жатады бізге. Бізге сол инсульт болғаннан, егер ишемиялық инсульт болып 6-8 сағатқа дейін келсе, бұндай астынулардың алдын алған боламыз біз. Қазіргі таңда бұл кісіге нақты жауап беру өте қиын, себебі алдыңғы инсульт алған қандай инсульт болғаны. Бірақ 809-шы бұйрық бойынша инсульт алған кісілер, бұлар науқастар бір жылға дейін реабилитация, қайта оңалту орталықтарында ем қабылдайды. Одан ары қарай өзінің бізде реабилитациялық орталықтар 30-дан аса біздің Маңғыстау облысында бар. Одан ары қарай бізде инсульт орталығы және неврология. Неврологияға бөліміне келіп порталмен ем алу қабылдауға болады. Өзінің тұрақтылық несіне поликлиникаға хабарласса бізге жолдайды. Бізде ары қарай ем қабылдауына мүмкіндіктері бар. Жақсы. Алғашқы көмек дейміз ғой, инсультты көбіне немен шатастырамыз? Неліктен бірден дәрігерге қаралмайды? Бізде мына инсульт болған науқастармен біз сөйлесіп отырамыз. Не үшін келмедіңіз? Бір себебі мен жақсылып кетем ба дедім, ойладым. Осы сөз. Әлде де медицинадан көп біздің төмендеуіміз. Сауаттылық. Сауаттылықтың. Сол.
Ал биз ишемиялык инсультту 9 саатка дейин келетин болсо, өзүбүздүн жасайтын терапиябыз бар, тромболитикалык терапия. Содан кийин бул аяк колу жасамай калган кишилерге 70-80% 100%га дейин кайта тиктелүү мүмкүнчүлүгү бар. Экинчи биздер ар түрлүү ангио операциялар жасалат, церебральный ангиография деп айтылат. Өзүбүздүн маман нейрохирургтар жасалат. Басты тромб туруп калган кезде сону дереу алып тастауга да болот. Ал да өзүнүн бир тәүлүктүн ичинде келип түшүү кажет бизге. Бир тәүлүктүн ичинде келип түшүү. Ал тромбэкстракция үчүн дереу шешим кабылдоо керек. Жарайт, байланыштасыз кымбаттуу көрөрмен. Сурагыңыз болсун. Сурагыңыз? Енді көрермен қайта хабарласып жатыр. Енді бұл кісіге жасалатын ем тағайын қалай болу керек? Алғашқы қадам қандай болу керек? Бізге порталмен келіп түседі. Бізде мультидисциплинарлық команда дейтін болады. Бұның кіретін психолог маманы бар бізде. Кинезотерапевт. Әртүрлі реабилитологтарымыз бар. Емдерін бәрін тағайындайды. Бұл тек бір кісіден емес, бұл мультидисциплинарлық команда инсультті емдеуді. Бұл асқынуларында емдеу осылай болады бізде, біздің бөлімшеде. Жақсы, қымбат. Емдік дәрілер бар, өзінің арнау, солар бәрі жасалынады, неврология. Жақсы, қымбатты телекөрермен, біз тікелей эфирде қызмет етеміз. WhatsApp нөмірі экранның төменгі жағында орналасқан. Инсульт алып, немесе жақыныңыз осындай бір проблемаға душар болған болса, қандай жолдан, тығырықтан шығу жолын іздестіріп жүрген болатын болсаңыз, арнайы мейман бар, арнайы маман бар, хабарласып көкейде жүрген сұрақтарыңызды қоя аласыздар. Қапа қалмаңыздар, біз 20 минут көлемінде қызмет ететін боламыз. Енді осыған дейін сізде ем алып, жаңағыдай шапағатыңыз қонып, иә, сондай бір тақ жақсы емделіп кеткен кісілер бар. Оның пациенттеріңіздің енді тілектерімен, сонымен қатар оқиғалармен бөлісуді жөн көріп отырмын. Мен екі мәрте инсульт алып, бір жағым жасамай, тілім кетіп қалған, содан коляскада отырып, артынша балдақпен жүріп, кейінен полный восстановление болып, таяқ тастап, қазір Алланың қалауымен шүкір Аллаға дейді, ортаны бермей билеп, билеп шауып жүрген жан дейді. Осы инсульт орталығының басшысы невропатолог Ілияс Тұрғанбаевтың септігімен деп пациенттің жазып жіберіп жатыр, оны да айта кету керек. Демек, инсульт алып, аяққа тұрып кетуге мүмкіндік бар, иә? Бар. Емделіп кетуге. Хабарласқан көрермен тікелей эфирде, сіз қандай сұрағыңыз бар? Қайырлы күн, тікелей эфирде сіз. Саламатсыз ба? Мен анау Ілияс мырзаға. Қымбатты көрермен тікелей эфирде, сіз сұрағыңызды қойыңыз. Теледидар дауысын басып қояйық. Телефонға сөйлейік. Саламатсыз ба? Есінен танып қалады жиі, иә? Әйеліңіз. Иә, айына бір екі рет. Айына бір екі рет. Оны қалай емдеуге болады соны сұрайын. Жақсы. Тағы да сұрақ қоя аласыз ба? Дәрімен жүр, дәрі ішеді, қандай. Сіз дәрігерге көрсетіп, ешқандай бағыт-бағдар алған жоқсыз ба? Дәрі алдық қосырым, соны дәрімен жүр қосы, дәрі ішеді қалмайын. Жақсы, көрермен, сұрағыңызға рахмет. Жиі есінен танып қалу, бұл инсультке қатысы бар ма? Жоқ, жиі есінен танып қалу ол басқаша деп айтылады, бұл инсультке қатысы жоқ. Бірақ кей кездері болады, инсульт соққаннан кейінде асқынуы жиі талып қалу асқынуына да кіреді. Бұл жерде бұның келіп шығу себебін бірінші анықтауымыз керек. Екіншіден сол тұрғылықты дәрігерлердің тағайындаған дәрілерінің пайдасы тимей жатқан кезде көмегі бізге сол дәрігерлер жүгінеді. Жүгінгенде біз өзіміздің бөлімшеге порталменен жатқызып, сол жерде барлық емдің тағайындап, қандай бізде сол талып қалуына қарсы көп дәрілер бар, соның қай дәрісі осы кісіге көмек тигізетінін қарап,
son tağayındayımız. Bu bizde neurologiyağı bölümü, ablasın bölümü soğan kelüge boladı. Порталмен. Енді дәрінің күшімен қазір тіг аяқта жүр дейді. Дәрі ішпесе есін там қалады. Бұл енді қашан ғана созылады? Бұл ауру осындай ауру. Бұл былай айтқанда екінші бір мысал келтіретін болсақ, давлениесі бар кісілер, артериалды қан қысымы көтерілетін кісілер. Бұл өмірінше артериалды қан қысымын түсіру үшін дәрі ішіп жүреді. Сол сияқты бұл ауруда. Бұны түпкілікті жоқ қылып жүреді. Бұл дүние жүзі бойынша проблема. Бұл ауруда эпилепсия деп айтылады медицинада. Бұл тек сол дәрі тағайындаумен, бірақ бір кей кісілерде болады, дәріні дұрыс түспегендіктен емі жүрмейді. Бұл талып қалуы қайталайды. Сол үшін біз оны тағайындаймыз. Өзіміздің бөлімде неврология бөлімі порталмен келеді. Содан ары қарай ол сол дәріні ішіп тек солда ем қабылданады. Жақсы, сұрағыңыз енді екінші бір айтып кетейін дегенім, біз бір екі препаратпен, үш препаратпен емдеп қараймыз. Егер ем жүрмейтін кезде, бұны операциялық та жолмен ем жасауға болады. Оны біз әр неге науқасқа индивидуально жасаймыз подход. Ондай да жол бар. Операциялық жолмен. Операциялық жолмен. Ол енді науқастың ауру деңгейіне қарай. Деңгейіне қараймыз біз. Көрермен өзінің сауалына мардымды жауап алдық деген ойдамыз. Қымбатты көрермен хабарласыңыздар. Енді Ілияс мырза, бұл жерде мынау тұқым қуалаушылық деген бар, иә, ата-анадан балаға берілетін бір кейбір аурулар ген арқылы. Сіз қалай ойлайсыз, жалпы инсульт болсын, немесе қалай дәлелденген медицинада жаңада есінен танып қалу аурулары, бұл тұқым қуалайтын аурулар ма, әлде жүрегі қалыптасатын ба? Бұл инсульт, бұл тұқым қуалайтын ауру емес. Бұл инсультқа тек қана бейімділік болады. Ата-анасында қан қысымы көтеріліп жүретін болса, содан бұл балаға да беріледі. Сол қан қысымы көтерілуі бұл бейім деп айтылады. Ал тұқым қуаламайды. Ал екінші жерде талып қалатын ауру дейтініміз, бұның да келіп шығу себептері көп. Әр себебі өзі процентке бөлінеді. Пайызда соның 40-50 пайызда бұл тұқым қуалайтын. Оның травмадан келіп шығатындар бар. Бұлерде мына дұрыс тамақтан баулар, мына өмір салтын дұрыс тамағандар, мына қазіргі кезде пубертатный период деп айтады, 13-14 жастан ересек неге өтетін кезде бұл жерде организмде гормондардың алмасуы дұрыс болмағандықтан бұдан да келіп шығатын талып қалу аурулар бар. Бар. Жақсы. Себептерін айтып өттіңіз. Енді мынау қазір көріп отырған көрермен инсульт дегеннің не екенін білмеуі мүмкін, иә, бірақ оның алдын алу шараларын қарастырғысы келеді. Көрермен назарына мінезіне ұстап отыратын қаперіне беретін ақпарат. Инсульттің алдын алу бұл уақытылы сол поликлиникаларда өзінің қан құрамындағы холестериндерді анықтап отыру. Біріншіден, екіншіден қан қысымы көтерілетін кісілерді сол қан қысымын өзінің арнайы дәрілері бар, соларды тұрақты ішу. Бізде қазірге дейін мынау инсульт ортағына келіп түсетін науқастармен мен сөйлесіп, бәрімен сұхбат жүргізгенде бұлардың айтатыны 60-70% біз дәріні ішпей қойдық. То есть дәріні ішпеген адамдықтан дәріне қан қысымы көтеріліп, сонымен келіп түседі. Біздің тағайындауларымыздың бәрін уақытылы орындап отыратын болса, біз инсульттің алдын алған боламыз. Яғни инсульттің алдын алу тек қана сол дәрі ішумен де шектеліп қалмайды. Күнделікті өмір салтын дұрыстау, уақытында тынығу. Уақытында тынығу. Әрде мына бізде қазір медицина гиподинамия деп айтады, қозғалыстың аз болуы. Бұл да инсульттің келіп шығуына бір септігін тигізеді. Демек, қимыл қозғалыс керек, жатып қалмау керек. Біз енді қазір 8 сағаттық отырып жұмыс жасайтын көбіне компьютер алдында осындаймыз. Сол жағы қазіргі заман гиподинамия деп айтамыз біз медицинада. Көп іс қимыл қозғалыстың аз болуы. Аз болуы. Көбіне инсультқа шалдығатын жандардың жас шамалары жиі кездесетін. Бізде Қазақстан бойынша 42-65. 42-65. Негізі әлем бойынша 50-ден асқан кісілер деп айтылады. Енді жасарып бара жатыр. Жасарып бара жатыр. Бұл да жаңа фастфуд
жейтін салауатты өмір салтын сақтамауымыз септігін тигізеді. Демек, алдын алу шараларына скринингтік тексерулер мен жылына бір рет қаралып тұру керек қой. Міндетті түрде. Міндетті түрде. Ол міндетті түрде. Инсульт алған кісі енді мүгедек болып қалады көп жағдайларда. Әрине, оған психологиялық көмек қажет. Бұрын шауып жүрген азаматтың артынша жұмысқа жарамсыз болып қалуы да бек мүмкін. Психологиялық көмек, жақындардың қолдауы туралы айтып өтсеңіз. Дұрыс сұрақ бұл. Инсульт болған кісіде өзімізді білеміз. Мына бізге келіп түскен науқастардың томоластары барлығы мына қазіргі кезде депрессияға депрессияда болады. Біреудің бұл әкесі, біреудің шешесі, біреудің апасы, інісі, ағасы дегендей. Мұнда бізде психолог маманы бар. Келіп түскен науқасты сол кісімен жүргізіп өзінің емдерін айтады, қалай ұстанымын өмірде. Тумаластарды жинап сөйлесіледі. Бұл біздің бөлімшеде болынады орталығымызда, инсульт орталығында. Біздің инсульт орталығынан үйге қарай, ары қарай ем жалғастығында өзінің жергілікті поликлиникасының мультидисциплинарлық команда болады. Ол жерде психолог мамандары болады. Олар да үйге келіп, барлық тумаластарымен сөйлесу жүргізіледі. Қандай науқасқа подходтарын бәрі түсіндіріледі. Үйретілу керек. Үйретілу керек. Біздің поликлиникаларда ол ұйымдастырылған. Демек, институт алған кісінің отбасы бұл адаммен қалай қарым-қатынас жасау керек, оған жасалатын күтіммен барлығы хабардар болады. Бұл сол институт орталығының қазіргі қызметінің процесі солай ғой. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Енді мынау бізді көрермен көріп отыр, алдағы уақытта сұрақтарында қоя жатар. Жалпы психологиялық көмек деп жатырмыз ғой, адам бұл аурудан міндетті түрде айығады ғой. Енді ол кәдімгі шешім емес. Мүгедектіктен арылып, немесе арбаға танылғанда жүріп кететін жағдайларда болады. Ол әрине спорт, берілген тағайындалған дәрілерді ішу. Ол міндетті түрде. Соның есінде, яғни айтқанда, мынау қайта қалпына келтіру орталықтар бар бізде, реабилитацияда көбірек сонымен не істеу керек, жұмыс жасау керек солармен. Құрылғыларды айтып өтейікші, осы біз қазір көп орталықтарда жаңағы оңалту, фитнес деген секілді әртүрлі орталықтар ашылып жатыр спорттық. Бару, жағдай жасалған ба, тегін ба, әлде белгілі бір мүгедектікке қатысты белгілі бір артықшылықтары бар ма, қосымша көмектер көрсетіле ме? Бізде, Маңғыстауда, біздің инсульттан кейінгі алған кісілер, науқастарға реабилитациялық өзінің жергілікті поликлиникадан жіберіледі. Бұл порталмен ем қабылдайды. Оның барлығы тегін. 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 Жақсы. Енді осы жылдар еңбек ету жылдарыңызда көптеген науқасқа жүріп кетуіне, аяқтан тұруына көп септігін тигізіп жүрген дәрігерсіз. Еңбек жолыңызда қандай есте қаларлық, таңғаларлық жайттар орын алған болатын? Жалпы емдеу барысында сіздің өмірлік ұстанымыңыз қандай? Енді инсульт орталығында жұмыс жасап жатқанына қазір осы Маңғыстау облысы ауруханасында 7-8 жыл болды. Менде көбіне мана жоғарыда айтқандай ишемиялық инсульттарда 6-8 сағатқа дейін келсе, ишемиялық инсульттарда біз өзіміздің терапиямызды жүргіземіз деп. Бұнда сол науқастың тумаластарын шақырып, барлығына келісімін алып жасалатын терапия. Мен өзі былай өмірден мысал келтіріп айтатын болсам, бір апай келген, жасы 70-ке шамалаған, бір аяқ бір қол жасамай қалған, болғанына 2 сағат болған. Тумаластарын өз кісіне түсіндіру жүргізіліп, бізде қызыл аймақта терапия жүргізілген. Бір сағатта оғанда жүргізіледі, стандарт. Бір сағаттан кейін біз өзіміздің инсульт орталығына 4-5 күн бақылап, ары қарай тексеру жүргізіледі. Сол қызыл аймақтан апайдың өз аяғынан шығып, маған ары қарай мен ем қажет емес қой, мен үйге кете берейін деген күндер болған біздің науқастарым. Сол қызыл аймақта бір сағаттан кейін аяқ қол жасамай қалып, бір сағаттан кейін шығып, осылай болған науқастарымыз саны көп. Бәрекелді. Бұл да сол тиімді емнің нәтижесінің арқасында, иә? Жақсы.
Демек, шұғыл түрде көмек көрсету сіздің өмірлік ұстанымыңыз солай ғой. Психологиялық міндетті түрде көмек көрсетесіз. Әртүрлі жағдайдағы науқастар келеді. Күнделікті өзіңіздің еңбек жолыңыз, жұмысыңыз стреске толы. Депрессияға берілмеу үшін, стреске төзімді болу үшін адамның бойында қандай қасиеттер болу керек, немесе нені назарда ұстау керек? Ол өзіне оптимист болу керек. Оптимист. Кез келген ситуациядан жақсылық іздеп тұруымыз керек па? Иә. Оң нәтижелер. Көп қабылдама өзіңізге. Және сол мына бізде медицина болғаннан кейін бізде де кезекшілік болады. Ән тыңдау өзіңізді тынықтыратын. Сол көп адамға көмегін тигізеді, септігін тигізеді. Дұрыс тынығу керек. Және де спортпен айналысу. Спортпен айналысу керек. Жақсы. Қан айналмау, сонымен қатар депрессияға жиі түсу, оптимистік көзқарастың болмауы инсультке алып келеді деп жатыр қымбатты көрермен. Егер де өмірде оптимистік жол іздесеңіз, сонымен қатар инсультқа шалдықпайын алдын алайын десеңіздер, мінекей осы айтылған кеңестерге құлақ түруге шақырамыз. Бүгінгі хабарымыздың да мақсаты сол, инсульт туралы ақпарат алып, оның алдын алу. Осы адамдардың денсаулығына жауапкершілікпен қарауға шақыру болмақ, қымбатты көрермен. WhatsApp нөмірі экран төменгі жағында орналасқан. Хабарласып, өзіңіздің көкейде сұрақтарыңызды қоя аласыздар. Ал әзірге ән көңілдің ажары демекші, әдемі әнге кезек беремін, содан кейін әңгімемізді жалғастыратын боламыз. Арнадан алыспаңыздар.
Арнамызга енді ғана қосылған көрерменге қайырлы күн тілейміз, қымбатты көрермен. Бүгін дүниежүзілік инсультке қарсы күрес күні. Осыған орай біз инсульттен сақтаныңыз деген тақырыппен эфирге шығып отырмыз. 2006 жылы дүниежүзілік инсульт ұйымының қолдауымен, бастамасымен жүзеге асырып келе жатыр. Енді бүгінгі таңда осы ауру туралы көбірек ақпарат беру, оның алдын алу, адамдардың ең құрығанда өз денсаулығына жауапкершілікпен қарауды үйрету болып табылмақ. Қымбатты көрермен, біздің эфиріміздің сұхбат беріп отырған, көрермендердің сұрақтарына мардымды жауап алып отырған Маңғыстау облыстық ауруханасы институт орталығының бөлім меңгерушісі Құлымбаев Ильяс Тұрғанбайұлы студиямызда. Көкейде жүрген сұрақтарыңызды әлде де қойып қалған мүмкіндіктеріңіз бар. Ильяс мырза, көбіне мынау инсульттен кейін адамдар депрессияға ұшырайды деп айтып жатырмыз. Олардың туыстарына да сіздер психологиялық көмек көрсетіп, науқаспен қалай жұмыс жасау керектігін айтып отырасыз. Осы орайда қамтып кететін, тілге тиек ететін мәселе бұл науқасты аямау. Яғни жалқаулыққа, науқастың жалқау болып депрессияға түсіп кетуіне жол бермеу екен. Өз киімін өзі кию керек, өз тамағын өзі ішуге, барлығын өзі жасауға құлшынысын арттыру керек дейді. Сіз осы орайда толықтырып айтып өтсеңіз. Жалпы инсульт соққан науқастарда бізде кинезотерапевт дейтін болады, логопедтер жұмыс жасайды, логопед, психологтар, мамандар жұмыс жасайды. Сонда біз туыстарына да түсіндіру жүргізіледі. Бұнда сол кісілер депрессияға ұшырағаннан кейін бұларда көбіне тумаластары өздері тамақтандырған жақсы көріп отырады кей кезде. Біз түсіндіріп айтамыз, бұл кісі өзі тамақтанады. Барлық нәрсе өзіне жұмыс жасатқан жақсы көбіне. Мүмкіншілігі барынша қимыл тірек барлығын. Бізде мына балдар, қыздар келіп отырады, өзі сол науқас жасайтын нәрсенің өзін бұлар беріп отыр, жасап отырады тумаластар. Біз түсіндіру жүргізеді бұл кезде. Психолог маманы, кинезотерапевт, реабилитолог, логопед мамандары осылай барлығы бір комплекс түрде көмек көрсетеді науқасқа. Енді ғалымдардың статистикасы зерттеуі бойынша жалпы инсультке шалдығатын адамдарға әсер ететін жалғыздық пен көздің нашар көруі, құлақтың нашар естуі де әсер етеді дейді. Бұнымен келісесіз бе? Жоқ, ол оның тікелей оның қатысы жоқ. Жалғыздықтың тікелей қатысы жоқ. Қандайдыр пайызда бар болуы мүмкін, пайызда. 3%, 5% болуы мүмкін, бірақ тікелей қатысы жоқ инсульттің келіп шығуына. Бұл аурулардың. Жақсы. Неврологсыз, қазіргі таңда жекеменшік клиникада еңбек етесіз, осы облыстық ауруханадан кейін кешкі уақытта қабылдайсыз. Енді айтып өту керек, Асклепий шығыс 3-тегі 29-шы ғимаратта сіз қызмет көрсетіп жатсыз. Сізге келетін науқастардың басым бөлігі қандай шағыммен келіп жатады? Қазіргі кезде манағы айтқандағында гиподинамия деп айтамыз. Көбінен бір жерде отырып қалатын, қазіргі 21-ші ғасыр технологияның заманы дейміз ғой, телефон, смартфондарда отырып қалады, қозғалыстың, ісіктің болмағандықтан мына медицинада остеохондроз дейміз, мойын остеохондрозы, бел остеохондрозы бар, осылармен көп келіп жатады бізге. Мойын остеохондрозы нәтижесіне келіп шығатын бас аурулар әртүрлі осыларға шағымданады. Ол жас таңдамайды, ол ауру. Бізге қазіргі кезде 18-19 жастағы жастарда осы шағыммен бізге келіп отырады. Барлық нелер консультация беріледі. Бұл тек қана дәрі дәрмекпен емделу ғана емес бұл жерде. Бұл жерде мана айтқанда физиотерапиялық емдер қосымша алыну керек болады. Ары қарай спортивный гимнастика дейміз. Солардың бәрін біз түсіндірме жүргіземіз науқастарға. Жақсы. WhatsApp-тағы көптеген хабарламаларға да жауап беріп кетейік. Енді қымбатты көрермен, WhatsApp-қа мәтін түрде хабарлама жолдауыңызды өтінеміз. Дыбыс хабарлама жолдамаңыздар, немесе тікелей байланысқа шығыңыздар. 0646 сәлеметсіз бе, Ильяс мырзаға көп рахметімді айтамын. Қаншама ауруға ем тауып беріп, шапағаты тиген жан, ісіңізге сәттілік тілейміз. Енді бір сұрағым, жалпы бет қисаю дейміз, қолдың жасамай қалуын алдын ала аламыз ба, немесе одан мүлдем айығып кетуге мүмкіндік бар ма деп жатыр. Қисайған бетті жөндеуге болады ғой, иә? Болады.
Жақсы, 7168, сәлеметсіз бе? Дұрыс айтады, психолог ретінде менің айтпағым, адамдарға қазір жалқы сезім бермеу керек дейді. Яғни, жертва деп жатыр. Ондай сезімден жата беретін болса, бұл жақсылыққа апармайды. Тұрып, жүгіруді, өзіне жасатуды ұйғарыңыз дейді. Хабарласқан көрермен бар. Тікелей эфирдесіз, қымбатты көрермен. Алло, саламатсыз ба? Қайырлы күн, қандай сұрақ бар? Жаңа жылдан хабарласып отырмын. Бәрекелді. Қалған жеттім. Әкеңізді көріп отырмын ба? Иә, иә. Оның маған бар, бір бала жасау үшін қаяқтан партер аласыз? Врачтан аламын ба, сонда пайдаланамын? Жақсы. Бірақ партер алу керек болса, оны сұрап білейінші. Көп рахмет. Тағы бір сұраққа да. Өзімді баяғы 14-ші жылы ма, бірі 13-ші жылы ма, үйін алғанмын. Жақсы, хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар, тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мына Ілияс. Мына Ілияс мырзаға көп көп рахмет айтайын деп едім. Өте жақсы, айта қойыңыз. Иә, осы кісіге ең бірінші қаралғанда. Қымбатты көрермен, телефонға сөйлей қойыңыз, теледидар дауысын басып қойыңыз. Ұстазы стресс деп берген маған. Жалпы алдына барған кезде өте жақсы адамменен сөйлесіп не істейді, соның үшін рахмет көп көп. Соған алғысымды білдірейін деп едім. Ілияс ағаны көріп қуанып отырмын қазір. Өте жақсы көрермен, тілегіңізге сондай ақ жай қарамай өткеніңізге. Көп рахмет. Енді мінекей сізді көріп еміңіз қонған жандар көбірек хабарласып алғыстарын айтып жатыр. Енді бұл сіздің еңбек жолыңызда ең жетістікке жететін осы бір тәсіл шығар. Енді мынау алғашқы көрермен сұрағы Жаңаөзен қаласының тұрғыны екен. Портал дегеніміз қайда, қайда бар тіркелеміз дейді. Енді тағы сөзіңіз аузыңызда, хабарласқан көрермен бар, уақыт та тығыз болып жатыр. Көрермен тез сұрағыңызды қоя қойыңыз, сонымен қатар телефонға жауап берейік. Сәлеметсіз ба? Әлем, салам. Саламатсыз ба? Мен де емделуші едім ғой. Сол Әлесқа рахметімді айтайын деп, соның уколдарын алып, емдерін алып жазылдым. Рахмет. Жұмысым жемісті бола берсін. Інімдей ғой енді мен. Мен қазір үште жақындап қалған зейнеткер атасымын. Осы Ақтау қаласында тұрамын. Бір 2 жыл болды емделіп, қазір аяғымнан басып кеттім. Рахмет айтам. Бәрекелді. Қандай шағыммен хабарласып едіңіз? Рахмет айтам. Алғысым шексіз. Мен Шабаева Зәуреш Қуаныш қызы деген атасымын. 38-ші микрорайонда тұрамын. Бұл барған жоқпын, мен де ауырып отырсам барам, бірақ ауыртпасын, рахмет. Жақсы, көрермен, көп рахмет хабарласқаныңызға. Бәрекелді, тасада қалып жатқан жоқ, барлығы тікелей эфирді көріп отырып, сізді танып қалып, алғыстарын жаудырып жатыр. Міне қошемет, міне марапат. Енді алғашқы көрерменнің сұрағына жауап берейік. Бұл кісі сол тұратын жерде поликлиника болады, поликлиникада невролог маманы. Бұл невролог маманына хабарласқанда жүгінсе, бізге портал дайындайды. Сол жерден портал дайындап, біздің неврология бөліміне жіберіледі. Содан біз қабылдап аламыз. Қабылдап аламыз. Содан біздің неврология бөлімшесіне ем қабылдайды ары қарай. Жақсы, қымбатты көрермен, демек, сіз өзіңіз қай ауруханаға тіркеліп тұрсыз, сол ауруханаға барасыз да, Жаңаөзен қаласында міндетті түрде, ол жердегі невролог маманға қаралып, сол кісінің бағыт-бағдарымен тіркелесіздер деп айтып жатыр. Хабарласыңыздар, әлде де уақыт бар. Көрермен, енді көрермендердің көбісі алғыс айтып жатыр ғой. Жалпы шағымдар деп жатамыз. Ем қонғанда сіз қандай әдістер, тәсілдер қолданасыз? Шетелге барып жүрдің қазір қажеті бар ма? Әлде бізде Қазақстан толық қамтылған ба? Неврология бойынша, инсульт бойынша бүкіл Қазақстанда ем барлығы жасалынады. Бұл үшін шетелге жүгінудің қажеті жоқ. Біздің құрылғыларда, медициналық сауаттылығымыз да жетеді оған. Барлық қамтылған. Емені бұл дәрілік емдер болады, психологиялық тұрғыдан болады, және физиотерапиялық. Сондай комплекс ем жүргізіледі. Бүгінгі тақырып инсульт болғандықтан біз қазақ емге де жүгініп жатамыз. Ине салуды қазір бет алды жасай беретін тәсілге де заманға да жеттік. Осы орайда айтарыңыз бар ма? Традиционный медицинада ине салу
terapiyası бар негизи. Бунун да көп көмөгү тиет. Тек дурус маманга өзү жүнген жакшы болот. Бунун бул эмнин де неси күчтү. Көмөгү. Көмөгү күчтү. Бирок энди ал адамдын маманнын биликтилигине, билтилигине карайды, я. Казак эми деп жатабыз. Жалпы биз Kazak ırımşıl halk biz, sonumen qatar dastürlü emmen kazak emge, tılsın küşke jirek senemiz. Sizdin oyunuz osu salada? Bu salada kazak em insultte, insultte emdeydi biz kazak em paydalanmagan dürüst dep öyleyim. İnsult bul bizlerin yemiz, bu bükül dünyajı standartka jawap beretin yem. Bükül dünyajı boyunca bu dalildengen yem bizge. A bu sizden aytatkan kazak emdir, bu dalil jok yem. Hazır 21-nji asırda biz dalildengen yemmen yem jürgizemiz. Jaksı. Salawattuu ömür salty dediniz. Durus tamaktanı deyip jatırmız. Biz rationdan kazır kanday tamaktardı alıp tastawımız kerek. Mınau ülken kişiler endi fast food jemeydi, ya? Газ суусундар ичпейт. Үлкен кишилердин рационунда казыр. Жаштарда ошо фаст фуд. Бизде я кутуп турган фаст фуд кой. Газ суусундар. Газ суусундар солар негизден алып салынатындар. Энди үлкен кишилерде бул онун бир жактылыгын айтуудун өзү өтө кыйын. Тамакта мынан алып тастоо керек дейтинде. Бул убактылуу тамактануу. Убактылуу тамак. И жана дейді, мұштыны изделейді, сонда да көп пайдаланбау керек. Жақсы, 42 жаста қазір инсульт алу қаупі де бар деп жатырсыз. 42, 50 жас дегеніміз, 60 жас дегеніміз, енді ол адамның орта жасы, кәдімгі балалары үйленіп, келін алып, қызын ұзатып, сонымен қатар отбасылық кейбір проблемаларды көретін, сондай бір жаңа өмірге қадам басатын бір сәттер деп есептейік. Стресске бейім болатын әртүрлі проблемалардың болуы, жұмыстан шығып қалу деген секілді проблемалар болуы мүмкін. Демек, осындай жағдайда оптимистік көзқарас болу керек. Жаңағыдай негативті ойларға берілмеу керек. Міндетті түрде. Мен айтқанда 42-65 бұл көбіне кездесетін. Сонда бізде жағдайлар болған 20-22 жаста да инсульт болған кісілер. 19-22 жаста одан жоғарыда болған. Бірақ көп кездесе бермейді. Олар оларда болатынына бас миында тамырлардың ақаулары, тума ақауларын болып, сол бір стресске түскен жағдайда сол тамырлар жарылып кетуінен келіп шығады. Бұл көбіне жастарда болады. Жастарда болатын. Бұны медицинада аневризма деп айтады. Қан тамырларының аневризмасы. Бұл тума ақау. Болып есептеледі. Қандай да бір стресс жағдайына түскенде сол тамырға күш түсіп жарылып кету салдарынан келіп шығатын. Енді көрерменнің мына бір сұрағы бар, 67-01 сұрап көріңізші, өтініш, жалпы мүгедектік алғаннан кейін тексерулерден қайта өтіп жатады. Бұрын балдақ ұстаған адам тастаса, мүгедекті қайтадан үшке көтеріп тастайды ма, сондай бір нәрсесі бар, сұрап жүріңізші дейді. Сұрақ түсінікті ме? Жалпы мүгедектікке қатысты. Да, бұл мүгедектікке қатысты. Біз өзінің неврологиядан жазып беретін статустарымыз болады. Невроз сол бойынша оны ары қарай басқа мамандар онымен айналысады. Мүгедекпен. Демек, бұл сұрақты басқа құзыреттілігіндегі жандарға қою керек. Солай ғой. Жақсы, 0646, сәлеметсіз бе, Ілияс мырзаға табыс тілейміз. Еңбегі ерен бұл кісінің атақ даңқтары бар ма екен дейді. Немесе еңбегі еленіп жатыр ма деп жатыр. Иә, енді біздің кешегі әртүрлі атаулы күндерде немесе республикалық мерекелерде бағаланып, еңбектері еленіп жатады. Осылардың қатарында барсыз ба? Төсбелгі дейміз, марапат дейміз. Төсбелгі, иә. Осы жылы медициналар күніне маусым айында марапатталған төсбелгімен. Демек, үкімет марапаттап жатыр, еңбегіңізді елеп жатыр. Оған толықтай келісесіз. Жақсы, хабарымыз аяқталуына да санаулы минуттар қалған екен. Сөз соңында 90-ау сөзін толықтай түйін жасайық. Көрерменге айтар пікіріңіз, кеңес, ұсыныстарыңыз болса мархабат. Менің айтатыным осы Маңғыстау халқына, жалпы Қазақстан халқына айтарым. Бүгінгі тақырыбымыз инсульт болғаннан кейін, инсульттің алдын алу, бұл уақытылы дәрігерге қаралу,
bugün jeglikte payinklarda karalı yani tek kanat ol derler mi tek kabuldamal yekin şahı üs kozgalsların az bulma o durus ustanımızda ömürde sol standart olsa bu insültün aldın algan bulattı. Tileğim işkin ağırmasın. Tileğitin beraklarına maksat din sağlık seminerlerine, otpastlarına amanlık tileğim. Yaxsı, o sırayda körürmen tağı bir sırağı. Kalay karalığa boladı, jeke klinikası toralı akbarat berinizdeş jazılı güte kıyın, kim javap beret deyit? Registratora bar biz özümüzde. Jañağı şığıs üçtegi мекен жай боюнча айтып отурсуз ғой. Номерин айтып алып, сол жерден жазып. Демек, мекен жай шығыс 3 ғой. Жазып жүруге мүмкіндіктеріміз бар, иә? Жақсы. Көрермен сұрақтарыңызға рахмет. Енді барынша мардым жауап беруге тырысып жатырмыз. Студиямызға келіп сұхбат беріп, қойылған сұрақтарға мардымды жауап бергеніңізге көп алғысымызды білдіреміз. Еңбегіңіз елене берсін. Көрдік, 50 минут көлемінде сіздің еміңіз қонған, сонымен қатар тағайындаған еміңіз жүзеге асқан жандар хабарласып өз алғыстарын айтып жатыр. Айтбеке есімді көрерменнің қоңырауын қабылдап көрейік. Соңғы қоңырау. Тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыз ба? Қайырлы күн. Сұрағыңыз? Сұрағым да, менің мамам бірінші топ мүгедегі ғой. Иә, жалғастырыңыз. Бірінші мүгедек, соны жатқыза алмай отырмыз оңалту орталығына. Қай қаладансыз? Ақтау қаласынан. Батыр ауылынан. Батыр ауылынан. Жақсы. Сұрақ түсінікті. Мүгедек қай неден болған? Мүгедек неден болған деп сұрап жатыр. Мүгедек басынан болған операция болды. Содан кейін жүре алмай қалды, жатық бар. Қазір бірінші топ мүгедек. Қай жылы болған? Қай жылы болды? Ана 2022-де. 2 жыл бұрын. Олай болатын болса. Ілияс мырзаға сұрағым бар еді де. Иә, сізді тыңдап отыр. Оңалту орталығына неге жатқызбаймыз? Көрермен түсінікті сұрағыңыз. 2 жыл болған. Әр нәрсенің өзінің несі болады. Реабилитация қайта оңалту неше жылға дейін жасалатын? 1,5 жылға дейін. Одан кейін ары қарай оңалту орталығымыз біздің неврология бөлімшеге порталмен ем алуға болады. Порталмен. Иә, неврология бөлімшесіне. Оңалту. Бұл жерде де сол реабилитолог мамандары болады, логопед, психолог мамандар барлығы бізде жұмыс жасайды. Демек, бұл кісі келесі қадамы қалай болу керек? Поликлиникаға хабарласып, неврология бөлімшесіне порталмен бізге жіберсе, барлық данныйларын біз қабылдаймыз. Қабылдайсыз. Жақсы. Көрермен рахмет хабарласқаныңызға. Сұрақтар қойылған өз мәресіне жетті. Қымбатты студия қонағы Ілияс мырза, көп рахмет. Алтын уақытыңызды бөліп, осындай тығыз уақыт кестесінде келіп, біздің эфирімізде сұрақтарға жауап бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Абыройыңыз асқақтай берсін. Ауырмаңыз, өзіңізге денсаулық болсын. Қымбатты көрермен, эфирде қайта көріскенше аман сау болыңыздар. Бүгінгі эфиріміз титтейде бір ой салған болатын болса, бұл біздің мақсатымыздың орындалғаны. Ардан ауыспаңыздар, ары қарай жаңалықтар бөлімі өз қызметін жалғастырады. Байланыста болыңыз.